Құрметті желі қолданушылары, тікелей эфирде Ашық әкімдік Әсем Сатыбаеваның жобасы. Біздің бүгінгі қонағымыз Бейнеу ауданының әкімі Бейнебек Әбілов. Добрый день, уважаемые зрители! В прямом эфире проекта Ашық әкімдік Әсем Сатыбаевой. Сегодняшний наш спикер проекта Аким Бейнеуского района Бейнебек Әбілов. Уважаемые пользователи, не пропустите возможности подключиться к прямому эфиру и задать свои вопросы. Құрметті желі қолданушылары, тікелей эфирге қосылып, Бейнеу ауданы әкіміне сұрақ қою мүмкіндігін өткізіп алмаңыздар. Бейнебек көңілі қосылып, қош келдіңіз. Қош көрдік, рахмет. Кеше ғана ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына өз жолдауын арнаған болатын. Сол жерде біраз мәселелер көтерілді, айтылды. Соның бірі 3 пен 6 жасқа дейінгі балаларды 100% мектепке дейінгі біліммен қамту. Сіздің ауданда енді кеше ғана жаңа оқу жылы басталды. Оның үстіне енді мынандай жер жаһанда елімізде болып жатқан жағдайға байланысты қашықтықтан оқып бастады сабақты. Сіздерде білім саласында қандай жаңалықтар бар? Оқушыларға ноутбук, компьютер жеткілікті ма? Соған тоқталып өтсеңіз. Әрине, балабақшаға келетін болса, аудан орталығында бізде 25 балабақша бар, 23 балабақша бар, 23 балабақшаның 21 мемлекеттік балабақша, 2 жекеменшік балабақша, тағы балабақша жекеменшік балабақша ашылуға дайын. Бұл балабақшаларға 3-6 жас аралығында бүгінгі таңда 1740 бала балабақшаға барады. Бүгінгі таңда біздер осы 3 пен 6 жас аралығындағы балабақшаға баратын балалардың ауданымызда 98%-ын құрап отырмыз. Балабақшаны қамтамасыз етіп отырмыз. Бұдан басқа 5 жасында дайын кластарға баратын 1684 бала бар, яғни нулевой класс деп аталатын мектепте. Даярлық топ қой. Даярлық топтары. Енді мектептегі пандемия кезеңі, карантин кезеңіндегі дайындыққа келетін болсақ, бүгінгі таңда мектептерде 1638 компьютер бүгінгі таңда бар. Оған қосымша 109 миллион теңге қаржыландырып 608 компьютерді сатып алудамыз. Өтініштердің ата-аналардың балалары компьютер бүгінгі таңда таратылып келіп отыр. Облыс орталық білім басқармасынан Wi-Fi роутерлар келіп, сол роутерлерді қосу арқылы ата-аналар балаларын оқытып отыр. Жеткілікті ғой? Жеткілікті мәселе жоқ. Мектептің директорларына өтініш білдірген ата-аналарға компьютер жеткізіліп таратып отыр. Жақсы, рахмет. Енді біз алдын желі қолданушыларға аңдатпа береміз. Міне осындай ауданның әкімі, осындай күні келеді. Сол ауданға қатысты сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар, қойыңыздар деп. Енді шыны керек сол кезде әлеуметтік желіні шолып шыққан кезде осы уақытқа дейін басқа аудандар әкіміне көп сұрақтар болса, Бейнеу ауданына қатысты шыны керек көптеген сұрақ болған жоқ. Бұл нені көрсетеді? Бұл менің ойымша сіздердің президентіміз айтқандай ашықтықты көрсетеді. Білуімше сіздердің берекелі Бейнеу деген өз топтарыңыз бар, иә? Бейнеу ауданына қатысты барлық жаңалықтар сыртқа шықпай, сол жерде күнделікті талқыланып, көпшілік назарына ұсынылып отырған, иә? Ал енді бірақ желі қолданушылардың арасында мынау банкомат, ауданда банкомат жетіспейді деген сұрақтар туып жатыр екен. Бұған не айтасыз? Әрине, енді банкоматқа қатысты сұрақ осы 2 жылдан бері туындап келатыр. Каспий банктың банкоматын сұранысы өте көп. Осы Каспий банкомат орнату мәселесі бойынша біздер осы Ақтау қаласында орналасқан Маңғыстау облысы Каспий банктың филиалына хат жолдағанбыз. Олар өзінің акционерлері бұл мәселені қарайтын айтқаннан кейін біз ары қарай Алматыға да жолдадық. Алматыда дейтін ұмытпасым сол менің бас директоры болу керек жаңағы Каспий банктың. Бүгінгі таңда бұл мәселе шешімін таппай отыр. Аудан депутаттарының атынан да хат жолданып отыр. Осы мәселені шешіп беру. Мен себебі Каспий банктың қызметін аудан халқына сұраныс өте көп. Тағы да хат жолдап жатырмыз. Бұлардың енді қойып отырған мәселелері Каспий банк болу үшін ақшасы сақтайтын, өздерінің тілінде жаңағы қаржы сақтайтын хранилищеде. Оны салуға да қарай қаржы керек, басқа банктармен келісімшарт отыруға арендалық несі талап болып, сондықтан қазір жағдайда бүгінгі таңда ондай бөлімше ашып, банкомат қызмет көрсетуін функционалдаймыз дейтін бізге ақпаратын жауабын қағазбен хатпен жолдады. Бірақ енді біздер тоқтамастан тағы халықтың үнін жеткізудеміз, бұлардың жұмыс жалғастырамыз. Бұл тек енді Каспий банкке қатысты ма? Жалпы басқа банкоматтар ше? Халық банктың бөлімшесі бар. Біздің
қолданушылар тарапынан келген сауалдың бірі жаз айларында су жетіспейді дейді. Шындығында өткенде бізде жаздың басында 40 күн шілденің кезеңінде суға сұраныстың өсуіне байланысты мәселелер туындады. Біздің жылдық алатын суымыз магистральный водоводы дейтін мекеме бар, қазтрансводный бөлімшесі, сол су бізге су Еділден келеді. Волгадан сол судың біздердің алатын тұтынатынымыз лимитіміз 1,5 миллион жылына. Оны әрбір кезеңде бөліп беріп отыр. Сондықтан біздерде күніне суткісіне біздердегі белгіленген лимитке сәйкес аудан халқының санына шаққанда бүгінгі таңда 70 миллион халық бар. Соған шаққанда әрбір тұрғын тәулік пайдалануы лимиті нормативі 70 литр су. Содан асып кетіп, біздерде бір тәуліктің өзінде 17 мың кубқа дейін су пайдалану туындады. Сол кездерде біздер суды кезең-кезеңмен беруге, болмаса аймақтар бар, 5 аймаққа бөлінген. Сол бір аймаққа күн ара бір аймаққа графикпен беріп бастадық. Сонымен бүгінгі таңда ол реттелді. Тамыз айының аяғынан бастап, орта тұсынан бастап, бері қарай біздер тоқтаусыз сумен қамтамасыз етіп келатырмыз. Су жетпей қалған көшелерге біздер водовозбен тастық. Су мәселесі бүгінгі таңда шешілді. Тек қана жаңа сұраныс көбейіп кеткен кезең, әрбір азамат өзінің ауласында жаңа нормативтен артық 70 литрден суды көп пайдаланып, егін егіп бастады. Біздің енді жердің шындығына келгенде ондай құнарлы емес, су көп керек егін егу үшін. Сондықтан суды пайдалану лимитінің асып кеткен жағдайлар болды. Сол кездерде біздер жаңағыдай графикке қойып реттедік. Бүгінгі таңда мәселе жоқ. Су жеткілікті күнделікті үйге барып тұр. Бүгінгі таңда аудан, Бейнеу ауданының басында тұрғын үйлерге былтырдан бастап 4-5 кезеңге су магистраль барлық көшелерді аралап су жүргізілді. Әрбір үйге су кранмен жеткізілді. Енді жеткізілмегендер жаңа көшеге жеткен трасстан көше магистральдан үйіне қосып алуға. Құрметті желі қолданушылары, Ашық әкімдік жобасының бүгінгі қонағы Бейнеу ауданының әкімі Бейнебек Әбілов. Ауданға қатысты сауалдарыңыз болса, тікелей эфирдегі мүмкіндікті өткізіп алмаңыздар. Енді жаңа айтып кеттім ғой, жоғарыда алдын ала аңдатпа берген болатынбыз. Сол кезде Мұрат Кенжебаев есімді желі қолданушысы өз сауалын жолдапты. Енді бұл жерде сіздің ауданның баспасөз қызметінде жауап беріпті, бірақ дегенмен енді бұл сұрақ сізге арналған соң сізге оқып берейін. Бейнебек Әбілов мырзаға сұрақ. Бейнебек мырза, өзіңізге белгілі Фейсбукте берекелі Бейнеу тобы бар. Ауданның кемшін тұстарын айтыла сынды көпке жария қылмай, өз аудан көлемінде қалсын деп сол топқа салсақ, не себепті постқа фейк парақшамен шабуыл жасалып, пост иесінің жеке басына шабуылдап, соңға балапыт әңгімеге толы болып кетеді. Немесе белгілі бір әміреттің адамдарды сізді қызғыштай қорғап, пост иесі туралы бейнеге неше түрлі өсек аян тарап жібереді. Бұл не әлеуметтік желіде сыннан қорғану ма? Маңғыстау облысының көптеген аудан әкімдерінің халықпен жұмыс істеуін көріп таң қаламыз. Фейсбук бетінде әдемі конструктивті диалог жүргізіп отырады. Ал бейнеуде сын айтса, арандатушы, өсекші, көреалмаушы, жалдамалы болып шыға келесің. Неге? Мұрат Кенжебаев, Бейнеу ауданы дейді. Жоғарыда жаңа Бейнеу тобын айттық қой. Иә, аталған топ енді бізде жабықтық, аудан тұрғындарының арасында құрылған. 2015-16 жылдан бері құрылған топ. 3,5 астам халық осы топтың тізімінде бар. Айтып отырған мәселе бойынша бұл енді әлеуметтік желі. Әлеуметтік желіде енді фейк аккаунт дегендерде тіркеліп, осындай әртүрлі мәселелер талқыланып, енді сұрақтар болатын шығар. Енді бұл егер жеке намысқа тиетін мәселе болатын болса, құқық қорғау органдары бар, соған жүгінуге мүмкіндік бар. Егер фейк бұл анықталмайтын болса, енді біздер енді бұл топты фейктардан тазалау мақсатында администраторы жолаушы туралы дейтін азамат бар, сол азаматқа алда тапсырма бергенбіз. Ішінде фейк аккаунттардың барлығын тазалап, содан кейін барып халықтың арасында енді айтып отырған барлық мәселелер ашық түрде талқылану керек. Қойылып жатқан мәселелердің барлығына нақты жауапты сала басшылары әрдайым жауап беріп отырады. Оның барлығын біздер қадағалап отырамыз. Мен өзім де кіріп қараймын. Айтып отырған енді екі адамның арасындағы мәселе бойынша енді
қорғаушылар деп жатыр. Бәрі осы аудан тұрғындары, менің ағайын тумаластарым бұл жақта көп емес. Енді қорғаныш сұрап біреулерге жүгінген кездерім болған жоқ. Өзіме де талай сын пікірлер айтылды. Оның барлығы дұрыс табылды. Халықпен жұмыс жасауға тырысып жатырмыз. Жақсы, рахмет. Тағы да Рус Ели есімді желі қолданушысы. Сәлеметсіз бе? Бейнеу ауданы 9 жолдың торабында орналасқан. Және де Бейнеу ауданының үстімен күніне мыңдаған жүк және жеңіл көліктер өтеді. Алайда көліктерге немесе жүргізушілерге жол бойында тынығуға және тамақтануға ешқандай сервис орталықтары жоқ. Басқа Ақтөбе және Орал облыстарында керемет жол бойында қызмет көрсететін кемпингтер бар. Бейнеу ауданында жоқ дейді. Жалпы министрліктен осы жолдағы көрсетілетін сервиске сапалы қызмет көрсету мақсатында осы тоқтау жерлеріне белгіленген нүктелер бар. Енді Боранқұлдың басында керуен сарай дейтін, жібек жол дейтін жақсы бір керемет мейрамхана, ішінде жаңағы суға түсуге болмаса әжетханалар бәрін талапқа сай бір орын бар біздің ауданымызда. Ауданның үстімен өткен кезеңде енді бүгінгі таңда сол бағытты дамыту мақсатында Бейнеуде Шаверсте, Бекет атаның Шаверстінде бір паркинг бар. Сол паркингтің жанынан жас кәсіпкер табылса, сол жердегі бір сондай орталық ашам дейтін халықтың асын сол жерде енді бүгінгі таңда көздеп отырмыз. Бұдан басқа кәсіпкерлер ниет білдіріп жатса, қазіргі талаптарға сай, оның эскизін қарап, белгілеп, жаңағы қонақтардың жаңа айтып отырған сұранысына сапалы қызмет көрсететін бір орталықтар ашуға жоспарымызда бар. Қолдауға дайынсыздар? Қолдауға дайынбыз. Осы орайда құрметті желі қолданушылар, мына жерде комментарийден қарап отырмын. Микрофон поближе, түк естілмейді деп жазыпты. Егер шынымен тікелей эфирде көріп отырған көрермендер сіздерге дауыс естілмей жатса, пікірлеріңізді қалдырыңыздар, өйткені жаңа біз тексердік, бізде шығып естіліп тұр. Мүмкін сіздерде шықпай тұр ма екен? Егер барлықтарыңызда шықпай тұрса, онда ақау бізден болуы мүмкін, тағы да тексеріп қарап көреміз. Дауыс естіліп тұрса, плюс немесе я деп, немесе смайликпен ондай қоя кетсеңіздер, біз біліп отырайық. Нұрикамал Аязбаев ағамыз сұрағын қойыпты. Сіздерге қалай естіліп тұр ма аға? Мына желі қолданушылар сұрақтарын қойып жатыр. Демек, дауыс естіліп тұр ғой деп ойлаймын. Нұрикамал ағамыздың сұрағын оқиын. Президенттің айтуы бойынша емес, облыс әкімінің тапсырмасы бойынша емес, өзіңіз өз еркіңізбен қандай жұмыстар атқардыңыз дейді. Бұл енді ағымда атқарылып жатқан жұмыстар күнделікті ағымдағы атқарылып жатқан жұмыстар жоқ деп айтуға болмайды. Біздер енді әкім болғандықтан әр салаға қатысты жоспарларымыз бар. Жылдың басында белгіленген сол бағытта қызметтерімізді атқарамыз. Бұдан басқа енді халықпен қарым-қатынас, айтылып жатқан жақсы осындай халықтың ауданымыздың жалпы ынтымағы, бірлігі өте сондай зор аудан. Бейнеуіміздің өзін жаңа айтып отқан берекелі Бейнеу дейтін атағы бар. Сол ауылдың тұрғындарымен жақсы қарым-қатынаста орнатып, біздер ауылымызға не жетпейді. Мысалы мүгедектерге сағатын қызмет, спорт мектебінің ішінен біздер мүгедектерге арнайы былтыр ашып жаңағы спортқа айналысатын бөлмеше бөліп. Сонда ерекше жандарға қарапайым пандустар ауданда қарастырылған? Қарастырылған пандустың осы ауылымызда бізде белсенді желі қолданушы Жеңіс Қалабаев дейтін азамат бар. Сол азамат өзінің баратын жерлерінде қандай жетіспеушіліктер бар, сол әрдайым біздің әкімдікке хабарлап отырып, біздер сол жерлердің барлығын бейімдейміз. Жаңағыдай коляскамен жүретін азаматтарға, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға сондай бейімдеу жұмыстарды жүргіземіз. Бұдан басқа енді кәсіпкерлермен жақсы қарым-қатынастың арқасында ауданымызға біздерге не жетіспейді? Үкіметтен қаралмайтын қаржылардың, мысалға біздерде ауылымызда халыққа сұраныс жүргізген кезде жаңағы сауалнама жүргіздік, ауылымызға жетіспейтін қандай нысандар бар деген кезде халыққа айтқан көпшілігі
біздер Ақтау қаласынан 5 шақырым жерде орналасқан теңізге барсақ балаларымыз жүзіп білмейді, сондықтан бізге бассейн жетіспейді. Сонымен Бораш Рабин дейтін азаматпен біздер келісіп, сол аудан орталығынан Каспий дейтін үлкен жарыс өткізу талаптарына сай үлкен бассейн салдық. Бұл Бейнеудің өзінен? Бейнеудің өзінен орталығынан. Содан кейін барып жаңағы енді бала кезімізде біздер енді сол бізде география орналасуымызға байланысты климатымыз ойдағы климаттан өзгеше. Біз өзімізді қыр деп есептейміз. Манаты қырына шыққаннан кейін ауа райы күрт өзгереді. Жаздың кезінде ыстылау болады, болмаса қыстың күні қысты қатты болады. Сондықтан біз бала кезімізде каток жасап өзімізше коньки теуіп, сондай катоктарды орналастырып, орталық стадионның ішінен қыстар жаңағы коньки теуіп, хоккей ойнайтын каток жасадық. Енді өзіміздің инициативамызбен жасалған жұмыстар. Енді бұдан басқа тағы да еске түсіріп айта беретін нелер көп. Анаға тағзым дейтін біздер ескерткіш орнаттық. Ол да жаңа кәсіпкерлермен жас қарым-қатынастың арқасында ауылымызға сыйдық, рухани жаңғырудың жаңа туған жерге туын тік деген. Осы ауданымызда мектеп бітіріп, түлеп ұшып, жоғары оқуын бітіріп, бизнесте үлкен жетістіктерге жеткен Гүлмира Тәжімәмбетқызы, Қаншалиева Гүлмира Тәжімәмбетқызы осы ауылына сыйлығы, анаға тағзым дейтін нені жаңағы ескерткішті мәңгілікке орнатып берді. Сондай жұмыстар. Бейнебек көңілім босылы, осы орайда жаңа спорт мектебі деп айтып кеттіңіз. Кеше ғана барғымыз енді журналистер бар, бұқаралық ақпарат құралдары Бейнеуден Руслан Сариев есімді бауырымызды барымыз жақсы, қуанышты жаңалықты бөлісіп жеткіздік. Енді осы орайда ауданда спорт мектебі жеткілікті ма? Оқушылар бос уақытында үйірмеге баратындай үйірмелер қарастырылған ба, тегін ба? Жалпы 2018 жылы біздер ең бірінші орталық стадионды толықтай қалпына келтіріп, реконструкция жасап, халық жаңағы бұқаралық спортты дамыту мақсатында сол стадионнан бастадық. Қалған уақытта сенбілік жаттығу орнаттық. Бұл мемлекеттік қызметшілер таңертең өзім де қатыстым. Енді карантин кезеңі болмасын біліп өткен жоқ. Былтырлары сенбі күндері таңертең ерте 8-де стадионға барып, барлық мемлекеттік қызметшілер болып, мемлекеттік мекемелерде жұмыс жасайтын азаматшылар болып бірігіп, сол күн жолдан. Бұл бір. Екіншісі енді кешкі жаттығу дегенді орнаттық. Енді себебі күндізгі уақытта бала шағасын бағып жұмыста болатын көптеген азаматшыларымыз аудан орталығында жекпе-жек тренинг спорты дейтін спорт залымыз бар. Кешкі уақытта біз соларға қойдық. Ауылымыздың азаматшылар сол жерге барып, өзіміздің тренажерлар бар осы. Тренажер болған деген жаңағы ковер бар, барлығы сол жерде тегін кешкі уақытта 8 мен 11 арасында ауылдың азаматшылар, қыз-келіншектер жаттығуға жағдай жасады. Бұдан басқа айтып отқан жаңағы Каспий спорт бассейні үшін тренажерлық зал бар, жаңадан да ашылып жатқан тренажерлық залдар бар. Жабылып қалған Әли Балта атындағы шағын спорт үйірмесін өткізетін алаңшаңды басшылығы ниет білдіріп, солардың да қазір ашылуына себеп болды. Бұдан басқа жаңа айтып отқан ауызбіршілігі, ынтымағы, бірлігі сондай мығым халқымыз бар деп, сол халықтың мақтанылатымыз бар. Сол айтып отқан ең бірінші ашылған Абай орта мектебінің түлектері ең бірінші мектеп алаңына өзінің ашық спорт алаңын салып, сыйға тартқан. Содан кейін жалғасын тапты. Содан кейін барып ашылған Орайлық Сәлін атындағы орта мектептің түлектері бүгінгі таңда жаңағы барлық талаптарға сай 40-20 мини-футбол үлкен жарыстарын өткізуге болатын спорт алаңын салды. Өткенде жақында біздер тапсырдық. Бұл спорт алаңын тапсырғанда енді жақсы мерекелі шарамен өткізуге болатын, бірақ карантинге байланысты біздер оны өйтіп ашқан жоқпыз. Халыққа, солай жастарға солай тапсырдық. Қасында жасы балалар ойнағаны бар. Руслан Сариев лақап аты Сүйек ауылымыздан енді жаңадан көтеріліп келе жатқан осы ереже жекпе-жектің
Маңғыстау облысынан көтеріліп жатқан жарық жұлдыз деп айтуға болады. Жалпы спорттан біздің ауданымызда мақтаныштарымыз бар. Соңғы 2 жылда түйе палуан Маңғыстауды жеңіп алып, ары қарай Қазақстандағы жаңағы үлкен біздің қазақ барысы шарасына қатысып жүрген Нұрдәулет Жарылғапов деген азаматты біздің Бейнеу аудандық тумасы. Оның алдында ереже жекпе-жектен осы бүкіл Маңғыстаудың қуаныш болған. Үлкен ареналарда осы ереже жекпе-жектің алғашқы шеберлік көрсеткен азаматтардың бірі Қайран Шыңғыс дейтін азамат. Бейнеу ауданынан шыққан. Айтылып отқан Жеңіс Қайран дейтін азаматпен де мақтанышымыз. Ол да біздің ауданнан шыққан. Содан кейін енді дзюдодан да азаматтарымыз бар. Еуропа біріншілігін жеңіп алып жүрген. Енді бізде енді осы қазір жаңадан бір сондай ереже жекпе-жектің келісіп шартқа отырып жатқан Руслан Сареков жерін пайдаланып отырып, аудан халқының барлығы тілектестігін білдіріп, ары қарай сәттілік тілеймін. Рахмет. Бізде Маңғыстау мақтаныштарына облысымыздың жалпы еліміздің көк байрағын көкте әлемдік деңгейде желбірете берсін деп тілегімізді жолдаймыз. Осы орайда желі қолданушысы Нұрбол Көбеншиев. Сәлеметсіздер. Сарға ауылының тұрғыны Нұрбол Қуанұлы боламын. Енді қоятын сұрақтарым дейді. Бірінші, Сарға ауылындағы су желісі биыл бола ма, әлде болмай ма? Нақты жауап күтемін дейді. Екінші, Сарға ауылындағы газ желілерінің тартылғанына 30 жылдан асты. Бұрынғы совхоз тартқан және жер астында. Бүгінде трубалары тозған, авариялық жағдайда екені бәрімізге мәлім. Енді сол газ желілерін жаңадан тартуға смета қаралды ма? Ең болмағанда жылына бір көшеден жаңаласа. Бұл менің жеке мүддем үшін емес, ауыл үшін күн тәртібіндегі маңызды мәселе дейді. Бірінші сұрақ. Түсінікті. Нұрбол Көбеншиев әлеуметтік желінің белсенді қолданушысы. Айтып отқан сұрақтардың барлығында жаны бар. Айтып отқан су желісін тарту мәселесі бүгінгі таңда бір ауданымызда бір іске асырылуы кідіріп тұрған нысандардың бірі. 2017 жылы подряд организациясы анықталған, Сико дейтін компания. Сол Сико дейтін құрылыс компаниясы құрылыс жұмыстары бүгінгі таңда тоқтап қалды. Сондықтан уақытылы бітіру мақсатында келісім шарттың талаптарына сәйкес біздер сотқа жүгіндік. Былтыр күз айларында сот отырысы өтті. Бұл азамат жаңағы компанияның басшылығы осы жылы біздер жаз айларында құрылыс жұмыстарын аяқтап береміз деп уәдесін берді. Дегенмен біздер қайтадан сотқа беріп жатырмыз, жүгініп жатырмыз. Бұлардың игерілмеген 50 миллион теңгеге қаржысы бар. Жаңағы осы нысанды іске асыруға өзінің жаңағы исполнение кепілдендіру қаржысы да бар, банкте кепілдікте тұрған. Бұлардың барлығы нысанды аяқтауға жеткілікті, бірақ қазір сот процедурасы бұл мәселені шешеді. Дегенмен мердігер мекеме бүгінгі таңда келеміз, ертеңнен бастап жұмысымызды бастаймыз деп уәдесін беріп отыр. Енді осы апта күтеміз. Ары қарай енді соттың несімен нақты келісімшартты бұзып, басқа мердігер іздеу қарастырамыз. Жағдай сол. Енді айтылып отқан газ Сарға ауылында шындығында бұрын Союздың кезінде тартылған газ құбырлары ескірген жерлерде бар. Бұған біздер барлық газ желілерін бүгінгі таңда Қазтрансгаз единый оператор деп, единый оператор Қазтрансгаз аймақтың меншігінде бүгінгі таңда ол газ құбырлары. Осы Қазтрансгаз аймақ сапалы уақытылы газ жеткізіп отыруға толықтай жауапты мекеме. Бүгінгі таңда газдан кідіріс жоқ. Дегенмен ескіруіне байланысты біздер Қазтрансгаз аймақтың жаңа қатынамасы арқылы жұмысын жүргізіп жатырмыз. Трубалар алдағы уақытта жаңалау мәселесі. Жақсы, рахмет. Жай естіліп тұр дейді. Енді естіліп тұр дейді. Мүмкін дауыс жай шығып тұрса сіздің телефоныңыздан болар. Өзіңіз қарап көріңіз. Біз енді қарадық. Бізде естіліп тұр. Даусыңызды шығарып сөйлесеңіз дейді. Ақылбек Бекбергенов, парк салынады ма дейді. Қай жерде екен? Бізде аудан орталығында бүгінгі таңда 2 парк бар. Біреуі Есенғали орманы. Есенғали Раушан атындағы ағамыз
екіншісі орталық парк біздің таңда бар. Талдар енді шынымен жаңағы уақытылы жаңағы күтім көрсетілмегендіктен ескірген талдар бар. Солар жаңартып, болашақта жаңадан тал отырғызу мақсатымызда тұр. Жыл сайын жаңадан тал отырғызып, ескірген талдарды кесіп алып тастау мақсатында. Бар паркты біздер сақтау бағытында жұмысын жүргізіп жатырмыз. Жауапты азаматтар бар, күнделікті сол суды құйып отыр. Тағы да басқа енді парк салу болғанда біздерде енді жаңағы жасыл желек жүргізілген жерлер бар. Оның барлығы енді қамқорлық қалып, талдары уақытылы қызмет көрсетіліп отыр. Су құйып, басқа әптеліп, абаттандыру жұмыстары. Әсет Сүлейменов, Абай орта мектебіне заманға сай спорт зал қашан салынады екен дейді. Сіз салып дедіңіз ғой? Жоқ, Абай орта мектебінің ашық спорт алаңын сол мектептің түлектері салып берген. Енді мектеп бұрын 60-шы жылдар салынған, шындығында спорт залы бүгінгі кездегі жаңағы сұраныстарға сәйкес келмейді. Бірақ дегенмен ол мектептің айналасында орын жоқ. Алдағы уақытта біздер енді бұл мәселе қойылған мектептің түлектерімен жоспарымызда бар. Енді бүгінгі таңда біздер бір мезгілде барлығын шешіп береміз деп айта алмаймыз. Енді жаңағы үш ауысымдықты болдырмау мақсатында биылдың өзінде біздерге спорт алаңы мен екі мектепке қосымша құрылыс салынып отыр. 325 орындық екі ауысыммен 650 бала баратын. Алдағы жылдарда келесі жылға жобалық сметалық құжаттама жасақтап отыр. Үш ауысымдық төніп тұрған Атамекен және Көке мектептеріне. Осы мәселе шешілгеннен кейін енді бар спорт залында балалар жаттығу керек. Алдағы уақытта бұл мәселені біздер алдымызға қойып отырмыз енді. Тағы да сол екі мектептің мәселесі шешіліп, биыл салынған екі мектеп жылдың аяғына дейін аяқталып, келесі жыл салайын деп жоспарлап отырған мектеп. Содан кейінгі алдағы уақытта біздер қаржы сұрауға, жобалық сметалық құжаттамасын жасақтауға жоспарымыз бар. Жақсы, рахмет. Құрметті желі қолданушылары, комментарийге жазған сұрақтарды оқысаңыз деп өтініш білдіріп жатыр екен. Енді мен комментарийге жазған сұрақтарды оқимын, бірақ дегенмен қазір тікелей эфир болғандықтан сұрақтарыңызды осы жерге тікелей эфирге қойсаңыздар жақсы болар еді. Аман Табын әкім мырзаға, асау барақ аталарымызға тұрыш елді мекеннен кейінгі 14-ші километр жолға қашан шебен асфальт сұрамаймын, көмектесіңіз, сауап болар дейді. Бұл енді қойылып жатқан мәселе. Біздер енді жалпы өздерінің қасиетті әулиелі мекендерімізді қастерлейтін халықпыз ғой. Асау барақ атаның қауымы тұрыш дейтін бізде ең шалғайда орналасқан ауылдың күншығыс бетінде 15 шақырым жерде орналасқан. Енді ауылшылық жолды біздер 3 километрді белгілеп қойып отырмыз бүгінгі таңда сол Тұрыш ауылы. Тұрыш ауылының ауылшылық жолдарының мәселесін шешкеннен кейін ары қарай енді жаңағы атаның басына баратын жолда қолға аламыз деп есептеймін. Бірақ асфальт көліктер бүгінгі таңда бұл жерге кедергісіз барып келіп жүр. Және бұл аймақ енді ерекше қорғалатын өзі сам орман шаруашылығына кіретін жер енді. Жол салу мәселесі енді күрек беру жағдайын қарау болады да жолды, бірақ енді бұл жерде жаңа асфальт көлік болатын болса кедергісіз атаның басына жетуге мүмкіндік бар. Бірақ енді мәселе бар енді бүгінгі таңда енді халық жүретін ауылшылық жолдың мәселесі шешкеннен кейін аталардың басына баратын жолды ары қарай ойластырамыз. Жоспарда бар, иә? Мұрат Кенжебаев, Әсем ханым, алдын ала комментарийге жазылған сұрақтарға тоқталсаңыз дейді. Мұрат Кенжебаев есімді желі қолданушысының сұрағын біз оқыдық, сіз тікелей эфирге енді қосылған боларсыз. Міндетті түрде тікелей эфирде сақтаймыз. Сіздің сұрағыңызға Бейнебек көңілім қосылы жауап берді. Алия Дандыбай, дауыс естілмейді дейді, дауыс естіліп тұр, норм дейді. Так, Әсет Сүлейменов, Есенғали Раушанов паркі туралы айтып кетсеңіз, іштеріне фонтан салып, шамдар орнатып, тротуар төсеп, скамейка жасауға болмай ма екен? Бала шағамызбен демалуға таптырмас орын болар еді дейді. Бұл сұраққа да әкім мырза жаңа тоқталып. Енді Есенғали Раушановтың бағы Есенғали ағамыздың өзінің меншігіне берілген бақ. Оған бюджеттен қаржы қарастыру мүмкіндігі бүгінгі таңда заңнамаға сәйкес келмейді. Дегенмен біздер село әкімдігіне тапсырмасын беріп, Есенғали Раушанов атындағы бақты су тазарту қондырғысынан шыққан сумен бүгінгі таңда күтіп ұстап отырмыз. Бұл жерде енді Есенғали ағамызбен тағы ақылдасып, өзі бір елді
пайдаланып отырып, мүгедектер атынан алғыс айтқым келеді. Мүгедектерге көңіл бөліп, жағдайын жасап беріп жүргеніме дейді. Батырбек Төлегенұлы дауыс естілмейді дейді. Шынар Жеңісқызы дауыс естіліп тұр, норм дейді. Батырбек мырза, өзіңіз тікелей эфирде қарап көрмесеңіз, мүмкін сіздің телефоннан шықпай тұрған болар. Нұркамал Айызбаев ағамыз, Бейнеудің теміржол вокзалын заманауи қылып қайта салу жоспарда бар ма дейді. Енді былтыр осы Айком ЛТД деген компанияның басшысы Бемырзай Бекса дейтін өзінің жобасын алып келіп, Бейнеу теміржол вокзалының облыс әкімі Бейнеуге сапары кезінде де презентация жасаған. Жаңалықтарымыздан да көрсетіп осыны. Осылай вокзал саламын деп. Карантинге байланысты бұл мәселе тоқтап қалды. Бүгінгі таңда бұл компания қаржы жағдайын нақты білмеймін. Карантин жағдайда бұлар өзінің қазіргі жобалау қызметін кідіртіп отырғаны маған белгілі, бірақ енді жоспарда бар көптен көтеріліп жатқан мәселе, енді карантин кедергі болып қалды, бұл жұмыс тоқтап қалды. Енді ол кәсіпкермен тағы да ары қарай жұмыс жасауға дайынбыз. Егер ниеті бұрынғыша ол кәсіпкерге сол жерге сол вокзал салатын ой болатын болса. Рахмет. Зиза Мұнатбаева апамыз, сәлеметсіздер маңғыстаулықтар дейді. Бүгінгі спикеріміз Бейнеу ауданының әкімі Бейнебек Әбілов мырзаға сәттілік тілейміз. Бейнеу тұрғындары барлық сұрақтарына толыққанды жауап алып отыр деген ойдамын. Әсем, сізге де сәттілік тілеймін, тек сұрақ оқудан шаршамаңыз, рахмет дейді. Сізге де рахмет. Батырбек Төлегенұлы, Бейнебек көңілім қосылы, жұмысыңызға сәттілік тілейміз дейді. Ауданның көркеюіне қосып жатқан үлесіңіз өте жоғары деп білемін дейді. Айбек Нұрғалиұлы, Бейнебек көңілім қосылуына үлкен рахмет. Халыққа қызмет көрсету орталығы ғимаратын күрделі жөндеуден өткізіп берді. Көптен шешімін таппай жүрген сұрақ еді дейді. Мұрат Кенжебаев, әкім мырза, Бейнеу аудан әкімшілігінің халықпен бірден-бір байланыс көзі болып саналатын Facebook әлеуметтік желісіндегі берекелі Бейнеу тобы неге жабық топ дейді. Енді бұл топ мен аудан әкімі болып келгенше құрылған топ. Ол аш десеңіз, ұсыныс білдірсеңіз, енді ол топтың администраторы бар, бұрын тұрған азаматтардың қандай мақсаты болған, неге жабық қылған. Ашық қоюға болады, мен қарсы емеспін. Қазір біздер ашық акимат жаңа айтып отқан тақырыпта сол, біздің ашық әкімдік біздің әкімдік ғимаратының бірінші этажында да бар, күнделікті келем деген азамат сол жерде күнделікті біздер сұрақтан қашпаймыз. Жақсы, рахмет. Құрметті желі қолданушылары, тікелей эфирде Бейнеу ауданының әкімі. Ауданға қатысты сұрақтарыңыз болса, комментарийде жазсаңыздар болады. Енді пандемия, карантин деп айтып жатырмыз ғой, осы күтпеген жерден болған карантин ғой, сіздің ауданға қалай әсер етті? Жаңа вокзалда айтып өттіңіз, жоспарда бар еді, енді мына жағдайға байланысты кейінге қалды. Тағы да қай салаға қалай әсер етті? Енді әрине биылғы жыл тек қана біздің аудан емес, әлем бүкіл Қазақстанға шындығы ауыр жыл болып өтуде. Себебі күтпеген жерде жаңа айтқан індет келіп, біздер жаңа айтып отқан географиялық орналасуымыз шетелмен, Өзбекстан Республикасымен шектесеміз, содан кейін барып Атырау облысы, Ақтөбе қаласы, Ақтөбе облысымен шектеліп жатқан 9 жол торабында орналасқан, жаңа айтып жатқан темір жолдан да жолаушылар көп, өтіп жатқан жаңағы көлік жолдарынан да жолаушылар көп. Сондықтан облысымызға әуе жолдары мен теңіз жолдарынан барлық шектеулер қойып қатынас тоқтаған кезде халықаралық транзит үкіметтің қаулысына сәйкес тоқтаған жоқ. Барлығы да біздің ауданның үстімен өтті. Біздер сол кездерде арнайы ауданымызға, облысымызға кіреберіске блокпост орнаттық. Блокпосттың басында жаңа айтып жатқан полиция қызметкерлері, сосын күнделікті өтіп баратын азаматтарға сауалнама жүргізіп отқан медицина қызметкерлері, жаңағы эпидемиологтар сол жерде қызметін атқарды. Енді ауданымызда ең көп осындай COVID-19 ауруын жұқтырған азаматшылар ең көп шыққан аудандардың бірі осы Бейнеу ауданы. Ол жасыратын ештеңесі жоқ, бірақ бұл айтып отқан біздің эпидемиологтардың, дәрігерлердің осы індетті анықтаудағы жұмыстың нәтижесі білуіміз керек. Біздер анықталған азаматшылардың барлығын дер кезінде анықтап, больницаға жатқызып емдеп, біздің енді бір мезгілде провизорлық госпиталь ашып 130 адамға
мақсатында олардың енді жаңа айтып отқан дәрігерлердің көмегі күн түн арпалыс болды. Сондықтан енді біздің халқымыз өзінің ризашылығын жаңа айтып отқан дәрігерлерге, сол басқасында жүрген азаматшыларға күнделікті бүгінге дейін алғысын білдіріп отыр. Енді жұмылып сол бағытта біздер қызмет еттік. Кәсіпкерлерге де оңай болған жоқ. Дегенмен кәсіпкерлік нысанын емес, халықтың амандығын ойлап, ең бірінші кезекте бәрі жұмыла, жаңа айтып отқан концентратор жетіспей ме, дәрі-дәрмек жетіспей ме, соның барлығына да шетелге барып келгендері бар. Болмаса жаңағы заказбен сондай қондырғыларды алып беруге көмектесті. Кәсіпорындар да бұл орталығынан біздер қашықта орналасқаннан кейін біздер енді осы індеттің кезеңінде осы ел жұрт болып бірігіп осы індеттен арпалыстық жеңдік. Енді алдағы уақытта облыс әкімінің тапсырмаларына сәйкес біздер дайындық жұмыстарында жалғастырудамыз. Айтылып отқан ауруханаларға оттегі тарату станциясы, содан кейін барып ауданымызға жетіспейтін құрал сайманда біздің бейнеуде болып көрмеген жаңағы компьютерный томограф деген өте қымбат аппарат, 422 миллион теңгені. Соның қондырғысы бүгінгі таңда бейнеуге жеткізілді. Бөлмесі дайындалу үстінде осы сентябрь айына дейін орнатып халыққа қызмет көрсетіп бастады. Содан кейін енді жаңағы медицинаға қатысты қосып айтып өтейін. Көптен бері қордаланып қалған мәселелер ауруханамыздағы жаңағы жедел саты лифт жасамай тұрған. Лифтіде облыс әкімінің қолдауына сәйкес 9,5 миллион теңге қаржы бөлініп, лифтті де біздер жөндеу үстіндеміз. Бұдан басқа енді ауылымызда жылына 1000-ға жуық аналарға міндетті түрде жаңағы барып қаралатын УЗИ эксперт класс дейтін УЗИге түсу керек. Соны біздер Ақтау қаласына барып қатынап, біздің қыз-келіншектеріміз жолға қатынап жүретін болатын. Сондықтан ол мәселе шешіліп, бүгінгі таңда 67 миллион теңгеге УЗИ эксперт класс аппараты алынып, жақын арада осы ауданға ауруханаға орнатылады деп күтудеміз. Осы орайда Зиза Мұнанбаева апамыз денсаулық сақтау саласына қатысты. Бірінші президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың ескертуіне байланысты пандемияның екінші толқыны да болуы әбден мүмкін. Соған дайындықта болуы керектігін айтқан. Босаңсуға әлі ерте. Бейнеу ауылының балалар ауруханасы провизорлық болуға дайын ба дейді. Провизорлық госпиталь біздерде осы бұрын туберкулезге байланысты одан кейін жаңағы оңалту балабақшасы болды. Балабақшаны біздер ата-аналардың жаңағы шағымына сәйкес босатқанбыз. Ол пандемияға дейін орталықты жаңағы балабақшаға көшірді. Сондықтан ол бос тұрған біздер ғимаратты провизорлық госпиталь қылып, ішіне 90 адамға дейін қабылдайтын жағдай жасадық. Пандемия осы өткендегі осы індеттің кезінде. Бүгінгі таңда қазір іш бос тұр. Егер осы келмесін бұл індет қайтып келген жағдайда оны біздер бір күн, 2 күннің ішінде қайтқан сол бұрынғы провизорлық госпитальге бейімдеуге мүмкіндігіміз бар. Бұдан басқа дәрі-дәрмектің запасында біздер үлкейтіп отырмыз. Бүгінгі таңда аурухананың қосымша тағы тамыз-желтоқсан айларында 50 миллион теңге мөлшерінде осы СК фармацияға дәріге сұраныс берілді. Сол дәріні біздер қамтамасыз етіп, дәрінің тапшылығы болмау жағын ауруханада қарастырып отырмыз. Енді кәсіпкерлеріміз ауданымызда 12 жаңа айтылып отқан дәріхана бар. Өткенде індеттің кезінде дәріден көп тапшылық көрген жоқ. Аудан халқы себебі ол енді дәріхананың иелерінің жақсы нәтижелі жұмысының арқасында. Енді жалпы әлемдік жаңалықтардан көріп жатырмыз, осы ноябрь, декабрь, қараша, желтоқсан айларында осы пандемияның екінші толқыны бек болуы мүмкін. Соған енді дайындық жалпы ауданда қалай деп сұраған болу керек. Енді дайындықтар жаңа айтып өттім. Енді сол айтып отырған оттегі станциясы орнату, содан кейін барып жаңағы қандай жаңағы нелер аурухананың ішіне қандай ремонттар керек, қажет бейімдеу керек, сол бойынша дайындық жұмыстары бүгінгі таңда қаржысымен жүргізіліп жатыр. Көліктер бүгінгі таңда ауданымызда 4 жаңа айтып отқан ДО ДАМАС деген көлік бөлінді, 2 Боранқұлда, 2 жедел жәрдем көлігі ме, әлде емхана? Емхананың өзінің жаңа айтып отқан 4-ші категориялы ауруларға, вызовтарға баратын аурухананың өзіндегі жедел жәрдем, жаңа айтып отқан станция, жедел жәрдем станциясы бар. Бұл жерге де жаңадан бір бөліп
келді. Осы алдағы октябрь айына дейін тағы да 5 көлік береміз дейтін уәдесі бар. Бұл барлық шаралардың бәріне іс-шаралар жоспар жасақталып, облыс әкімінің тікелей өзінің бақылауында күнделікті біздер осы октябрь 1-іне дейін дайындығымыз қадағаланып отыр. Осы орайда маман тапшылығы ауданда болады. Маман тапшылығы әрине бар. Алдағы уақытта індет бола қойған жағдайда бізде 20 дәрігер бар. Өткенде індеттің кезінде осы барлығы да сол провизорлық госпиталь мен инфекциялық госпитальге қызмет көрсеткен 3 ай үйде бармаған дәрігерлеріміз бар сол мезгілде. Енді офтальмолог, содан кейін жаңа айтып отқан Узкий специализация дейміз ғой, сондай мамандар узкий жетіспейді. специализацияда мамандар жетіспейді. 15 маман бүгінгі таңға дейін әлі сұраныс бар дейтін аурухананың басшысының баяндамасы бар. Боранқол ауруханасында бүгінгі таңда шындығында дәрігер жоқ, бір дәрігер болған. Сол аурухананың бас дәрігері, ол азаматша жаңа айтып отқан бала күтіміне байланысты декреттік демалысына кеткеннен кейін бүгінгі таңда енді дәрігерлердің мәселесін шешу бір сондай шұғыл қаралатын сұрақтың өзі болып тұр. Енді облыстық денсаулық сақтау басқармасы да облыс әкімдігі де біздердің оның барын біліп отырмыз. Бұл мәселе алдағы уақытта шешім табу керек шұғыл түрде. Роза Махамбетова, жұмысыңызға сәттілік тілейміз дейді. Рахмет. Қоңыратбай, ассалаумағалейкум, әлеуметтік желі қолданушылары, сәлеметсіз бе? Бейнеу ауданында мешіт салына ма? 6-7 ауыл тұрғындарының сұрауы бойынша дейді. Енді орталық мешіт бар, 1000 адамнан астам қабылдай алатын бізде. Бірақ ауылымыз үлкен, осы біздің Қазақстанда ең үлкен ауылдардың біреуіне жатады. Аудан орталығының өзінде 54 мың халық тұрады. Бізде аудан халқының саны 71 мың, 54 мыңы сол аудан орталығында бейнеуде шоғырланған. Сондықтан жаңа айтып отқан 6-7 ауылдарға мешіт салу мәселесі халықтың тарапынан да көтеріліп жүр. Біздер бүгінгі таңда сол кәсіпкерлермен жұмыс жасап отырмыз. Бір жер белгілеп қойып отырмыз енді. Кім екенін айтпай ақ қояйын, бірақ бір ниет білдірген азамат бар. Ол қаржылық жағдай қай кезде ол оған дайын болады, біздер жер белгілеп қойып отырмыз. Ол бастайын деген кезде өзі осы мешіт салуға ниет білдірген азаматтар жалпы бар. Рахмет, Эльвира Оспанова. Өзім әкімді көрген емеспін, бірақ әкім келгелі жеке кәсіпкерлерге қолдау жақсы көрсетіліп келеді. Бейнеу көшелеріне көп көңіл бөлініп, жарықтандыру мен асфальт барлық көшелерге төселуде. Су жүргізілді, өте жақсы жұмыс. Бірақ аудан орталығы болсақ та, ауданның қақ ортасында мал жайылып, көшелерді бүлдіріп кетеді. Малдың қиын және де басқа да қалдықтарды өртеуден кешіксін терезе ашу мүмкін емес. Осыған штраф салып азайтуға болмай ма дейді. Енді ауылымызға биылдың өзінде жасалып жатқан шындығында жұмыс аз емес. Жаңа айтылып отқан жарықтандыру мәселесі ауданымыздың 46 көшесінде бүгінгі таңда жалпы ауданымызда 154 көше бар. Аудан орталығында бейнеуде. Оның 46 көшесі толықтай жарықтандырылған. Жаңа айтылып отқан диодты лампылар салынып, көшелердің барлығы да сәні кіріп шындығында жарық жақсы түсіп тұр. Оның 26-сын мемлекеттік қаржыдан жарықтандырылса, 20 көшесі айтылып отқан ынтымағымен бірлігі жарасқан халық өзінің көшелерінің бойына бірігіп жаңа жарықты орнатты. Асфальтқа қатысты ауданымызда 154 көшенің бүгінгі таңда 2020 жылдың басында 30 көшесінде ғана асфальт болған. Биылғы жылы біздер 44 көшені асфальттауға жоспарлап отырмыз. Енді айтып отқан жаңағы мал ұстайтын үйлер бар. Заңнамаларға да сәйкес олар өзінің малын өзінің қорасын ұстау керек. Мал қойып кетіп жатса, біздер ауданымызда әрдайым осы конкурстар ұйымдастырып, былтырдың өзінде 75 шаруа қожалығына жер бердік. Биыл 50-ні берді, жылдың аяғына дейін тағы 75 жерде конкурсқа шығарып, сол малын көбейтем дейтін азаматтарға беруді жоспарлап отырмыз. Енді үйінде ұстап отқан малына ол шығып кетіп, жаңа көшені, жаңа айтылып отқан көшедегі көгалдарды шындығында отап отыратын кездер болады. Сондықтан енді село әкімдігінен де азаматтар бар, соның барлығын көріп, малды шығарып ары қарай жатады. Айыппұл салуға болады ма бұндай жағдайда? Айыппұл салуға болады. Мал қоршайтын арнайы алаңша да бар. Соған қамаса ары қарай
қорғау органының азаматтары келіп хаттама толтырып айыппұл салады. Рахмет. Азамат Карасак, ағымызда төселіп жатырған асфальт алдағы уақытта Есек Мерген Батыр халықтың атап кеткені Жетім Есек Мерген көшесіне төселеме. Сәл жаңбыр жауса, көлік түгелі адам жүруі қиын дейді. Енді айтып отырмын, биыл 44 көшеге асфальт біздер төсеп жатырмыз, орташа жөндеу жұмыстарын жүргізіп. Есек Мерген, я болмаса қалған көшелер біздер 2025 жылға дейін жоспарымыз бар. Есек Мерген жаңа айтып отырған өзі Есек Мерген дейтін орталық көше бар, ол жерде асфальт бар да, екінші Есек Мерген дейтін бір тұйық көше бар. Соның сұранысына сәйкес біздер ол 2025 жылға дейін жоспарда жаңа көшелер бар. Есек Мерген тұйық көшесі 2025 жыл жоспарда тұрды. Кезең ме сонда бұл көшеге 2025 жыл төселе ме? Төселеді. Айналасында себебі олардың бұл көшеге жеткенше барлық асфальт барып тұр. Ортасында жаңа айтып отқан мәселе алдағы уақытта шешіледі. Берік Дүйсенбаев, Бене ауданының тумасы болғандықтан әркез ел жаққа барып тұрамыз дегендей. Әрине, туған жер ыстық болып тұрады. Дей тұрғанмен, қазіргі Бене ауданының даму қарқыны сәулеттеніп бара жатқандай көрінеді. Атап айтқанда, тарихи ескерткіштер орнату, шаңдатып жататын жолдар асфальтталып, ескі этаж үйлерді жаңарту тағы сол сияқты керемет ілгерілеулер көрінеді. Бұл енді тек қана аудан орталығында жасалып жатқан жұмыстар. Ал ауданға тиесілі елді мекендерді айтар болсақ, осы уақытқа дейін не көше шамдары мүлде жоқ деуге, ауылішілік жолдар тасталған, абаттандыру жұмыстары мүлдем жоқ деуге болады. Ақжігіт ауылында спорттық алаң не балаларға арналған ойын алаңдары мүлдем болған емес. Осы түйткілді мәселелердің шешімі табылса деймін. Сонымен қатар, елдің негізгі күнкөрісі мал және ауыл шаруашылығы болғандықтан, және де шет елмен шектесіп, Ұлы Жібек жолының бойында орналасқандықтан этноауыл тағысындағы бизнес нысандарын дамытуға көңіл бөлсеңіз. Тағы да айта кететін жайт, елді мекендердің ауыз су, мал суару орындарын жүйелендіру, көгалдандыру жұмыстарына қатты көңіл бөлсеңіз. Бене ауданының шарықтап даму жолында серпінді қызмет жасап жатқандарыңызды көзбен көріп қуанып жатырмыз. Іске сәт дейді. Осы орайда құрметті желі қолданушылары, енді тікелей эфир барлықтарыңызға сұрақтарыңызды қоюға мүмкіндік ұсынып отырмыз. Осы сұрақтарыңызды нақты жүйелі етіп қойсаңыздар. Енді ұзақ жақсы, ауқымды сұрау екен. Мәселе көтеріп отқан мәселе өте орынды. Бүгінгі таңда енді аудан орталығына жасалып жатқан жұмыстар, жаңа айтып отқан бар. Аудан орталығынан басқа біздің басқа 10 ауылымыз бар. 10 ауылымыз барлығына да жоспар бізде бар. Жаңа айтып отқан биыл біздер Сығыр ауылына, айтып отқан Кіреберіс жолының ауылына асфальт төселді толықтай. Ақжігіт ауылының станция ауылына биылғы жылы біздер жобалық сметалық құжаттамасын жасақтадық. Жолының сол станция ауылына су тарту 225 миллион теңгеге жобалық сметалық құжаттамасы да дайын. Су тартуды болашақта біздер енді осы қаржы сұрап өтінім беруге дайынбыз. Облыстық бюджеттен ғой? Облыстық бюджеттен сұраймыз енді. Республикалық бюджеттен сұраймыз. Облыс ары қарай ұсынымыз қолдау тауып жатса, ары қарай су тартылады. Ақжігіт ауылының станция ауыл жағында. Енді айтып отқан басқа ауылдардың барлығы жобалық сметалық құжаттама ауылға кіреберіс жолдар, ауылдың ішінде бір айналып шығу жолдарында барлығынан жобалық сметалық құжаттама жасақталуда. Биыл үлгерсек, облыс әкімінің осы қорытынды есеп беру жиналысында Төлеп ауылының ардагері Оңайбек ағамыз бір ұсыныс берген. Ауылымызға кіреберіс жол өте нашар. Күн жаңағы таяқ кездерде кіруіміз өте қиын болған деген мәселені көтеріп, бұл ауылға жаңағы 407 километр жерге жобалық сметалық құжаттама жасақтадық. 102 миллион теңгеге. Алдағы уақытта тендерді өткізіп, ол ауылға да кірме жол салынады. Ауылдарға да көңіл бөлінуде, ауыл әкіміне толықтай тапсырмалар берілуде, ауылға жетіспейтін мәселелердің барлығында алдағы уақытта кезең-кезеңде біздер шешеміз. Осы орайда енді Бене ауданына қарасты көп ауылдар бар ғой, Тұрыш бар, Төлеп деген сияқты көп ауылдар. Сол ауылдарға қаншалықты жиі өзіңіз шығып, қандай мәселелер бар көріп, халықпен кездесіп тұрасыз? Енді бұл ауылдың азаматтар мәселесі болса, жаңағы әлеуметтік желі арқылы күнделікті болып жатқан жағдайын ауылдың әкімі маған әлеуметтік желі арқылы ақпаратын беріп отырады.
бүгін кім ауырып қалды, я болмаса қандай келеңсіз жағдай болды, я болмаса ауылды есептемейміз, бару керек болса біздер оған барып келіп халықпен кездесуден қашпаймыз. Өзіңіз жиі шығып тұрасыз, иә, сонда? Жиі шығамыз. Бейсенбай Төреханов, Алла тағала разы болсын, рахмет, асфальт төселіп күшті болып қалды дейді. Алдағы жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін дейді. Мұрат Кенжебаев, ішкі миграциялық статистикаға сүйенсек, былтыр жыл бойы Бейнеуден Ақтауға 6500 адам, яғни 130 семья көшкен екен. 80% Бейнеуде жұмыс болмағасын көшкен, 40% Ақтауға, 30% Мұнайлыға, 30% Түпқараған ауданы Ақшұқыр Телман елді мекеніне. Сұрақ: осының басты себебі жұмыссыздық болса, одан шығар жол бар ма? Аудан аумағында орналасқан өндірістік компаниялардың Бейнеу тұрғындарының жұмыс істеу үлесін көбейтуге мүмкіндік бар ма? Енді осы орайда жалпы сұрақ: ауданда жұмыссыздық мәселесі қалай? Оны шешу үшін қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Мүмкін жаңадан компаниялар өз жобаларын жасап жатыр ма? Енді бүгінгі таңда ауданымызда жаңа айтып жатқан өнеркәсіп өндіріске қатысты 23 ұлытас өндіретін карьер жұмыс істейді. Бұдан басқа 7 мұнай компаниясы бар. Енді оның ішінде ірілері жаңа айтып жатқан Қазмай теңіз, Шағыл Шөмішті, сонымен Қазтұрк мұнай дейтін компания. Енді өндірісін бастан келіп жатқан Люцинг Петролиум дейтін компания бар, Бенжей дейтін компания бар. Бұл енді кішігірім жаңағы мұнай компаниялары. Боранқұл елді мекеніне жақын жерде орналасқан кен орындарында мұнай өндіруге жоспарлап жатқан компаниялар. Енді бұл жерде ірі кәсіпорын ашылып, бүкіл жұмыссыз аудан тұрғынын қамтамасыз етеміз деп біздер айта алмаймыз. Бірақ дегенмен енді жыл басынан бері 3178 азамат бізге жұмыспен қамту орталығына жүгінген. Оның 1762 азаматына біздер тұрақты жұмыс орнын тауып бердік. Бұлар енді айтып отқан мемлекеттік мекемелер, мектеп, садик, содан кейін барып жаңағы жасыл ел бағдарламасымен жаңағы студенттерді қамтыдық. Бұдан басқа енді басқа аймақтардан жаңа айтып отқан Көкшетау қаласынан зауыттар жаңағы қап тігіп шығаратын. Сол зауыттан сұраныстар түседі, 60 адамды сол жаққа жолдап отырмыз. Уақытша емес, енді барып орнына жұмыс жасаса, вақытты өметпен жұмысын жүргізеді. Енді жастар практикасына үкіметтің көптеген бағдарламалары бар. Ақылы қоғамдық жұмыстарға қайтарымсыз грант беріліп, сондай белсенді жұмыспен қамту шаралары алынып отыр. Азаматтар бүгінгі таңда 516 азамат бізде жұмыспен қамтамасыз ету орталығында кезекте тұр. Бұдан басқа енді уақытша жұмыстар деп те айтуға болады. Жаңа айтып жатқан ауыл ел бесігі, бұл елдің өзі жаңа айтып жатқан жұмыспен қамту картасы дейтін жұмысқа сәйкес сол ауылдың ішіндегі көптеген асфальттар төселіп, жаңа айтып жатқан 25 көпқабатты тұрғын үйдің 32-сіне біздер шатырына күрделі жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Сол жерде барлық ауылымыздың азаматтар жұмысқа қамтылды. Жоспар 275 еді. Енді бүгінгі таңда біздер 440 азамат сол жобаларға жұмыспен қамтып, сол жобалармен жоспарды 152% орындап отырмыз. Енді Ақтау қаласына көшу мәселесі бойынша бұл енді урбанизация деген түсінік бар. Бір сондай халық жаңағы шындығында Ақтау қаласында тұрғын үй салыну өте қарқынды. Көптеген үкіметтің жаңағы 5-10-15 дейтін бағдарламаларына сәйкес қолжетімділік бүгінгі таңда туындап отыр халыққа. Сондықтан енді Ақтауға да көшу процесі енді ол жаңа айтып отқан бар мәселе. Халық қалада тұрғысы келеді, жастар көпшілігі қалада тұрғысы келеді. Бірақ ауданымызға да енді қаладан кем болмай мақсаты да бізде барлық сұраныстарға сәйкес осы 3 жыл бұрынғы жүргізген сауалнамаға сәйкес халықтың сұранысы бүгінгі таңда бізде орындап жатырмыз. Жаңа айтып жатқан көп қабатты тұрғын үйлердің шатырларына жөндеу жұмыстарын жүргізу, ауылдың ішінде жаңа абаттандыру жұмыстарын жүргізу, орталық стадион, спорттық нысандарды көбейту, сосын айтып отқан жаңа ескерткіштер, я болмаса жаңа айтып отқан бассейн, сосын ауыл ішінің жаңа айтып отқан асфальттау мәселелерімен біздер енді сол жағдай жасап отырмыз. Дегенмен енді көшу процесін біздер тоқтата алмаймыз. Әрбір азамат өзінің құқығы таңдауын жасайды. жасайды. Ұлмекен Жарасбаева, сәлеметсіздер ме? Жұмысымызға сәттілік, ай сайын ауданымыз көркейіп, өз қуанышымызға айналып жүр.
жұмыстар жалғасын табады деп сенеміз дейді. Нұрболат Каражанов, ассалаумағалейкум, Бейнебек көңілім қосылы. Бейнеу ауыл ішінен кесіп өтетін халықтың атап кеткен су трасса, жер асты су құбыры болашақта басқа жерге көшірілетін жоспарлар бар ма дейді. Айтып отырған магистралды Казтрансойлдың бөлімшесі бар, магистралды су ағызы дейтін, сол бүкіл осы біздің Еділден бері қарай қиғаш дейтін өзеннің Еділдің тармағынан суды Қаражанбасқа дейін апаратын үлкен магистралды су водоводы бар. Сол трассаның бойы шындығында ауданның орталығынан өтіп жатыр. Осы су трассын көшіру мақсатында көптен бері осы жұмыс Казтрансойлмен де магистралдық су ағызысы жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен жұмыс жалғасып жатыр. Олар бүгінгі таңда жобалық сметалық құжаттамасын қайтадан жасап, ауылдың сыртына көшіруге проект жасап жатыр. Ол болғаннан кейін алдағы уақытта ауыл ішіне өткен су трассаны көшіреді. Енді нақты келесі жыл деп айта алмаймын. Биыл жобалысын жасап жатқан кезде біздерге келіп ауылдың сыртынан сол коридор сұраған жер беріп бөліп беріп біздер соған проекттерін өтетіп жатыр. Алдағы осы 23-24 жылдарға көшіру мәселесі қойылып деп есептеп отырмыз. Бейнебек көңілім қосылы, мына тікелей эфирде отырғанымызға 1 сағаттан астам уақыт болды. Желі қолданушыларының сұрағы жоқ екен. Бұл нені көрсетеді? Бұл сіздердің халықпен әрқашанда ашық диалогта, яғни тікелей байланысты екендеріңізді көрсетеді. Жалпы енді менің тарапымнан соңғы сұрақ болсын. Әлеуметтік желіде қаншалықты жиі отырасыз? Немесе тұрғындар тарапынан келіп түскен сұраққа өзіңіз тікелей жауап бересіз бе, әлде тиісті бөлім басшысына немесе әріптестеріңізге жолдайсыз ба? Мен енді тікелей жеке мессенджер парақшаға келетін сұрақтарға Facebook желісінде мен өзім тікелей жауап беремін. Жаңа айтып отқан әлеуметтік желідегі жабық топ, болмаса группаларға түскен сұрақтарға осы әлеуметтік желіде байланысқа жауап беретін азаматтар бар. Біздер өзімізді қадағалап отырамыз. Сол азаматтар тектировать етіп, жаңағы сол салаға жауапты азаматтарға болмаса хабарлайды. Сол жерге тұшымды салаға жауапты азаматтар беріп отырады. Өзім енді қажеттілікке байланысты әлеуметтік желіге қолым босаған кезде кірем. Осы айтып отқан халықпен байланыс, жаңа айтып отқан халыққа үніне құлақ асатын үкіметті құру ел президенттің тапсырмасы, сол бағытта біздер бүгінгі таңда жұмыс жасап жатырмыз. Жақсы, Бейнебек көңілім қосылы, уақытыңызды бөліп, сонау Бейнеуден келгеніңізге көп рахмет айтамыз. Жұмысыңызға табыс тілейміз, абыройыңыз арта берсін. Әумин, сізге де рахмет. Рахмет, құрметті желі қолданушылары, осы тікелей эфирді міндетті түрде сақтаймыз. Ауданның басшысына тағы да қояр сауалдарыңыз болса, комментарийге жазсаңыздар болады. Осымен өздеріңіз байқап көріп жүргендеріңіздей, облысымызға қарасты 2 қала 5 ауданның басшылары тікелей эфирге келді. Енді алдағы уақытта басқарма департамент басшылары тікелей эфирге қатысатын болады. Алдын ала әдеттегідей аңдатпа беріледі. Парақшамызды қарай жүріңіздер. Жақсы, жағымды жаңалықтармен эфирде қайта көріскенше аман сау болыңыздар.